армысыздар? Жаны қысылғанда жүзірш телефонын соғып, түбі ауруханаға таксимен баратын ағайын. Елімізде тойға екі емес, 6 сағат кешігіп баратын жалғыз маман иелері бар. Олар жедел жәрдем қызметкерлері. Олай болса, Ойбай Ньюста ойбайлаған мәселе. Сіздерді бұл мәселемен таныстыратын менің ойбайыммен ғана жұмыс жасайтын әртесім. Армысыздар достар, бүгін біздер асыққан шайтанның ісі деген қағиданы ұстанатын жедел жәрдем жүргізушісімен сұхбаттасқалы тұрмыз. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкумассалам. Сізден сұрағымыз келетін, мына неліктен жедел жәрдем жүргізуші болдыңыз? Неліктен осы мамандықты таңдадыңыз? Не себеп болды? Қоршаған ортаның факторы, атмосфераның ластануы. Ха, жоқ, сіз сұрақ түсінбедіңіз ау деймін. Мен сізге неліктен науқасты уақытында жеткізген жоқсыз деп жатқан жоқпын. Неліктен жедел жәрдем жүргізушісі болдыңыз? Мынау өзім кезінде Формула 1 жарысына қатыстым. Сонда ең соңғы орын алдында мына менің қазіргі бастығым сол нәтижемен қызықты да, мен жұмыс қалдым. Қабылдады мені жұмысқа. Содан жедел жәрдем жүргіз. Ал оған дейін қай жақта жұмыс жасадыңыз? Мен оған дейін мынау маршруттың жүргізушісі болдым. Кәдімгі қала көшелерінде автобуста маршруттың жүргізушісі болдым кәдімгі. Я сондағы енді үйренгенімнің бәрін осы мынау жедел жәрдемге әкеліп әйтеу барынша қолға алып жатырмын. Сонда үйренгенімнің бәрін осында істеп жатырмын. Қалайсыз сонда сонда? Енді бірінші жолақысын төлейді, салонын толтырамын, сосын барып жүремін. Науқастар? Науқастарды сөйтемін. Жақсы, анда толдау деймін, шақырып жатқан сияқты. Жақсы, мен жүрмін. Иә достар, ауырып жедел жәрдем күткеннен гөрі осы бастан өздеріңіздің денсаулықтарыңызды күтіңіздер. Аптасына 5 рет жедел жәрдем шақыратын мен Рүстем Елжанов, арнайы Ойбай Ньюс үшін. Ер жігіттің азығы жолында дейді атам қазақ. Қазіргі заманда әркім өз қолынан келген ақша табады. Сондықтан да ешкімді айыптаудың мүлдем қажеті жоқ. Ойбай Ньюс көп ойбайлағанша көп ойланайық ағайын.